Қайырлы күн, құрметті көрермендер. Бүгінгі ораза айт мерекесіне орай, халықтың осы мерекені қалай атап өтетіндігін білетін боламыз. Ораза айт енді біздің ислам дініндегі жаңа діни мерекеміз. Аллаға шүкір, төрт көзіміз түгел ағайын туысқанның арасында атап өтуге тырысамыз. Жалпы айтады, ораза айтта ренжіскен адамдар бір-бірімен татуласады дейді. Жалпы халықтың бірлігін нығайтудағы рөлі қандай деп ойлайсыз? Жалпы мына біздің дінімізде айтады ғой, мұсылман баласы 3 күннен артық арызасуға болмайды дейді. Егер біреумен ренжіскен болсақ, кейіскен болсақ, барынша тез арада кешірім сұрап, ол кісімен арақатынасымызды, туысқанымыз болсын, досымыз болсын, басқа болсын, арақатынасымызды түзеуге тырысуымыз керек. Жақсы, рахмет, айтқалы болсын. Туыстарыңызбен атап өтесіздер ме? Туыстарыңызға барасыздар ма? Әрине, осы таңертең мешіттен шыққан екен барлық туыстарымызды аралап шығамыз. Енді барынша қазір қалада болған екен туысымыз аз, соның барлығын аралап шығамыз. Негізі өзіміздің туысымыз ауыл жақта, енді ауылдан келгенбіз ғой. Жалпы осы ораза айт халықтың бірлігін нығайтады дейді. Осыған сіздің көзқарасыңыз қандай? Мен енді ол өте дұрыс нәрсе, ол біздің қазақ халқының осындай мейрамдармен бірлігін нығайтып, жаңа қазағымызды қазақшылықты алып келеатқан сондай мейрамның бірі деп өзім ойлаймын. Рахмет, айт қабыл болсын сіздерге. Айтшылап барасыздар ма туыстарыңызға? Барамыз, барамыз. Қазір карантин кезінде біз айтшылап бармаймыз, бала кезімізде сияқты. Қазір карантин кезінде үйде отырамыз, бірақ өзіміз жақын туыстарымызды шақырамыз. Апа, ата, әке, шешемізді өзіміз... Өз отбасыларыңыз ішінде атап өтесіздер, иә? Иә. Ораза? Ораза айт, қазір мереке ғой міне, ораза бітті, қазір бірінші күн айт болып жатыр. Жалпы осы күні не істейсіз? Так, что я делаю? Жалпы туыстарыңызға барасыз ба? Иә, туыстарға барамын. Болды. Ораза айы біз үшін өте қасиетті мереке. Бүгін айттың бірінші күні ғой, білесің ба? Иә. Аха, қалай атап өтіп жатсыңдар отбасыларымен? Қонақ шақырып, дастархан жайып, мол сауап беріп жатырмыз. Маман бауырсақ пісірді ма? Иә, бірнеше пісірді. Аха, жақсы, рахмет, айт қабыл болсын. Мереке күні немерем келді әскерден, сол үйге барып, құдай тамақ жасап, Құран оқытып, бабаларымызға сөйтіп келатырмыз. Сонғы көшеге шықтық қыдыруға. Жақсы, рахмет, айт қабыл болсын. Қалай атап өтесіздер? Отбасыларыңызды атап өтесіздер ма? Туған туыстарыңызды аралап жүрсіз. Туған туыстар ауылдан келіп айтшылап жүр ғой. Сол қаланы көріп, Бәйтеректі көріп, Нұр Отанды көріп жырғап жатыр бәрі қуанып. Жақсы, жақсы, рахмет, айт қабыл болсын. Халықтың бірлігін нығайтады дегенді қалай ойлайсыз? Иә, дұрыс ойлаймын. Осылай араласып, осындай мерекелерде араласып, туысқандармен барып, бір жерге отырып, осындай жағдай болды. Жақсы, рахмет, айт қабыл болсын. Туған туыстарыңызды аралап, айтшылап жүрсіздер ма? Қазір карантин кезінде көбісі үйлеріне шақырғысы келмейді, былай телефонмен, ватсаппен. Құттықтаймыз. Иә, видеозвонокпен құттықтаймыз. Былай негізі үйде бәрін күтеміз, келгісі келетін болса. Жалпы ораза айт мерекесі халықтың бірлігін нығайтады дегенге көзқарасыңыз қалайсыз? Әрине нығайтады. Ораза намазы бар, бәрі мешітке барып, дұғаларын оқиды. Шыны керек, нығайтады. Жақсы, рахмет, айт қабыл болсын сізге.